Assalamu alaikum dostlar, kalaysızlar, Kazakça kanalına hoş geldinizler. Yani sizlerden aldığınızda ben Murat. Dostlar, bugün 20 Kazan, saat 5 oldu. 5'ke deyim ben 13 tapsırıs, 18 000 kadar. Ben вообще түсінбей қойдым Яндекс'ta. Ne болып жатыр, қалай болып жатыр, bir gün жақсы береді, bir gün жақсы бермейді. Вообще түсініксіз болып кетті мынау Яндекс бар ғой. Ол тек қана Астанада емес, барлық қалада, барлық тарифте. Кейде экономдарда күтіп қалып жатырмыз дейді. Негізі мені бүгін видеом, тақырыбым IP ашу немесе ашпау. Соны айтып кетейін деп едім. Себебі көп жерде мен IP-мен жұмыс істеймін. Көп сұрақ қойып жатыр. Мәке, налог төледіңіз ба? Қалай төледіңіз? Ашуға бола ма? Ашуға болмай ма? Немесе менде IP-і бар, соған тіркелеміз ба, тіркелмейміз ба деген сияқты әңгімелер болып жатыр. Енді мен соның барлығын бүгін бір жауап беріп кетейін дедім. Birinci, IP'nin minus şağı var mı? Mağan unamağan yeri var. Erine, unamağan yeri sizge akşa, siz kalağan vaxtta, siz kalağan akşa tüspid. Mesela bugün 10.000 tengeseydiniz, ol bugün вообще eşkanday akşa olmayımız. Yerten 8.000, primerine 7.000, 8.000 sonda tüsed, ar günü kalan 2.000 tenge tüsed. Solay künde tüsebered, tek kana juma günü son gret alas, çitverk jumıs tegeninizden kün. Sosun, Cuma, senbi, jeksenbi istegen 3 gündükü tek kana düysenbi günü tüsedi. Düysenbi günü kalağan vaxtında, kalağan, şimdi primerine 100 000 tenge bolsa, 70-80 000 tengesi, sol düysenbi günü tüsedi. Ol, sizge, misal, tüske akşa kerek boldı, jok akşa. Ol kalağanda, keyde tanerten, keyde keşke, keyde tüste, kalağan vaxtında akşa jibered. Mağan unamağan jeri, Осы ғана. Басқа барлық жері ұнап тұр. Ұнаған жерлері, яғни, біз таксопаркке осы уақытқа дейін 4% 40 000 теңге беретін едік. Бұл жерде, егер миллион теңге істесем, менде Яндексте 700-800 000 көрсетсе, яғни мен миллион 100 істеген болам, содан таксопарк 4% 40 000 теңгені алатын еді. Енді IP ашқан кезде, олар менен налог 1% ғана төлейм, именно такси үшін. Одан кейін өзіңіздің медстраховка, социальное отчисление, пенсионка, соған 15 000 теңге, минималка. Сонымен 1 миллионға 10 000 теңге, ана 15 000 теңге, сонда общий 25 000 теңге ғана минус менде. Сол жағы ұнады. Енді бірақ айына бір рет барып тұру керек офисқа, барып отчетті алып, сосын 15-нен 25-не дейін сізге инструкция келеді, ақша төлеу керек. Мен әлі төлеп көрген жоқпын, маған келеді деген, бірақ әлі келген жоқ, бәлкім әлі 5 күн бар, келіп қалатын жағы. Соң келгеннен кейін төлеймін. Барлық официально маған ұнаған жағы. И сосын бұл жерде енді толық емес қой, біздің таксовай етуіміз үшін толық не жоқ. Бізде тағы страховка пассажира деген бар. Son төлесек, сонымен бізге ешкім ештеңе тиісе алмайды. TikTok'ta 2-3 видео көрдім. Жігіттер Яндексте жұмыс істемеңдер, міне менің машинамды алып кетті. Ол оказывается заңсыз екен, анау мынау деген сияқты. Ол жұмыс істеп жатқанымыз бәлкім олар үшін заңсыз шығар. Біз айтамыз, біз 4%-ды Яндекске 20% төлеп жатырмыз. Неге біздікі заңсыз дейміз? Өткенде біреу Мен айтқам, егер сіз таксопаркта жұмыс істесеңіз, ол сіздікі заңсыз, бірақ таксопарктікі заңды. Яғни таксопарк өзінің 40 000 теңгесіне налог төлеп жатыр. Өздерінің жұмысшыларына, сол офисте отырған, сол түскен ақшадан 3% ба, 20% ба білмеймін, қанша төлеп жатқанын, бірақ олар төлеп жатыр. Заңды жұмыс жасап жатыр бұлайын айтқан кезде. Ал біздікі жоқ. Біз оларға услуга Яғни, программасын қолданған үшін сол 21% төлеп жатырмыз, ал өзімізге налог, пенсионный, медстраховка, социальное отчисление, сондайлар төлеп жатқан жоқпыз, сол үшін біздікі заңсыз болып қалады. Енді осыны біраз адам, давай таксистер налог төлесін, анау мынау дегеннен кейін, Яндекс өзі ойлап тапты, әр водитель Яндекспен тікелей жұмыс істеу, яғни IP ашу, IP ашасын, тікелей жұмыс істейсін. Ақшаңды неңе түсіріп береміз анауны. Иә, солай, бірақ бағанағы минус жағы бар, ақша қалаған уақытта түспейді болды.
Kalganı zangda bop ketet. Siz pasajirge bir 15 000 bir jılga tölep koyas. Boldu. Sizdiki barlığı zangda. Al kibireuler aytadı. Mäke ipi aşpau kerek. Ol kora. Jigiter aşpaŋdar. Ol kora. Jaba almaysıŋdar. Aşkandan kiyin anau mınau dep jatır. Endi men tüşünbeyim. Olar belkim olar aldangan çıkar ipi aşıp. Bırak men hali aldangan joqpın. Mende barlığı jaqsı. Sol üçin bağanağı İpi aşpaŋdar kora dep jatkandar ötünüş sebebin aytıp ketseŋizder. Belkim sizlerde bir kıyındık tuŋdağan çıkar. Sonu bileyik, köreyik. Men de osı waqtqa deyin aşpaŋızlar, aşpaŋızlar dep kele jatırım. Men birinci köreyin, nalog töleyin, barlığın isteyin. Odan keyin mınanday mınanday bolup jatır. Aşsaŋızlar bolat, aşpasaŋızlar bolat. Yani men aşıŋızlar, aşpaŋızlar dep aytpayım. Men bolup jatkan nelerdi aytam, jağdaylardı. Siz soğan karap aşuu aşpau kerek degen sıyaqtı özüñiz taŋdaw jasaysız. Solay, mine jaqında TikTok'tan başqa özümüzdiñ bir bawırımızdı jolda patruldik polisiya toqtatıp içinen surağan, siz bul taksi ma dese pasajerler ya bul biziñ taksi degen. Sosun aytqan siz zañsız türde taksavay etip jatırsız, sizdi штраф стоянка суд болот, суд şeşim çıkaradı. Çıkarsa 400 000 TL'ye deyin штраф çıkadı. Sud bolmaganча maşinanı çıkara almaysız штраф стоянкадан degen sıyaqtı äñgimeler aytıp koyup jiberipti. Kelesi dokument tursañız, zañ türde jumıs jasañız degen sıyaqtı. Mineki solay Yandex'te jumıs istemeñiz emes, prosto isteñizder bağanağı ofisialne türde istegen jaqsı bolat dep oylaym. Sol bağanağı taksistler aqşa tawıp jatır, nalog tölemey jatır degenge osılay çıkardı. Энди жаксы бизде налог төлөсөк, мынау неге өзүбүздүн медстраховка, ал баары бир төлөйтүн, ар бир азаматтын төлөйтүн нерсеси го. Сиз жумуш истесеңиз, истемесеңиз медстраховка төлөмөсөңүз, поликлиникага барсаңыз, сиз страховка төлөмөпсүз, сиз тирке албайбыз дейт. Солай. Сол үчүн бир личный акча кетип жаткан жок деп ойлойм. İpi aşsa bolat aw degen oydamın. Endi aşıŋızlar boldı, aşıŋızlar jumıs isteŋizler demeyim. Bırak aşsa bolat aw deyim. Men jumıs istep jatırım. Taksapark nol dep turat, bırak ay soŋunda 15 000, 25 000, 30 000'a deyin nalog bağanağı neler töleysiz. Endi bilmeyim. Aldangandar bolsa aytıŋızlar. Ne üçin qora? Men soŋ tüşünbey jatırım. Belkim biz bilmegen jerleri bar. Bileyik, barlığımız köreyik. Şunmen de aşpau kerek. Mineke sizler solardı jazıp ketseñizler bir öte ädemi boluşu edi. Dostlar, odan keyingi sorak. Mäke mende ipi bar. Burun jürgizgem, ipi anau bolgam, ipi mınau bolgam, burun magazinde bolgan, burun an jerde bolgan, mınanı aşkam, endi sol aşılıp tur. Sonu tirkey salsak bola ma degen sorak koyuptu. Именно Яндекс офиске барган кезде дал сол суракты койду касымдагы жигиттер. Соларга түшүндүрдү. Жок. Сиздер ашкан ИП, магазин болсун, анау болсун, мынау болсун, сиздер 3% немесе 20% упрощёнгө 3% дейми? Сондой менен ашкансыздар дейт. Ол болмайт дейт. Таксининки өзүнүкү отдельно болот дейт. Ону таңдасаңдар сиздер тек гана 1% төлөйсүздөр. Ал мынау ИП болмайт дейт. Al bir adamga 2 katelespesem 2 ip aşuğa bolmaydı. Endi men katelespesem. Sol üçin onu ipini jawıp jaŋadan ip aşuu kerek. Dostlar, barlıktarıŋızga rahmet. Kelesi videolarda kezdeskençe sağ aman bolıŋızlar. Rahmet barlıktarıŋızga.